Қайырлы таң, біздің құрметті көрермендеріміз. Бүгін Ақтөбе қаласында күн ерекше жылы, ыстық, өзінің бір жақсы лебімен сезіліп отыр. Осы орайда сіздер бүгінгі күндеріңіз тек қана қызыққа толы болсын, және жақсы жаңалықтар легі толастап келе берсін. Иә, расымен де бүгінгі біздің қозғап отырған тақырыбымыз жұбанов көктемі дедік, жалпы жастар, студенттік шақ, ең керемет шақтардың бірі туралы тақырып қозғап отырмыз. Осы орайда енді тағы бір жастық шақтың бір естен кетпес естеліктері дедік, қимастық сәттері дедік. Ең бір қызық тарының бірі ол жастар ол жиылып кинотеатрға барамыз демесе қарапайым театрға барамыз, ә? Осы орайда екеуінің бітпейтін пікірталас, қайсысы жақсы, кино ма, әлде қойылым ба, спектакль ма? Енді бұл дегенмен екеуі де әдемі, екеуі де рухани. Егер расымен де дұрыс нәрселерді қарайтын болсақ, екеуі де жанға азық екені мәлім. Ал енді осы орайда мынадай жаңалықты естідіңіздер ма? Мысалы Баян Есентаеваның фан клубы бар, иә? Түрлі танымал тұлғалардың фан клубы бар. Ал енді өте ерекше, біздің қаламыздағы театрдың фан клубы ашылды. Иә, расымен де. Тахауи Ахтанов атындағы драма театрының фан клубы ашылды. Жақында ғана дәл осы фан клуб жөнінде толық ақпарат беретін дәл осы фан клубтың жетекшісі Маржан Молдахмет қызы біздің студиямызда қонақта. Таныс болыңыздар. Саламатсыз ба, қайырлы таң. Қайырлы таң. Жалпы көңіл күйіңіз қалай бүгінгі өзіңіздің? Бүгінгі көңіл күйім тамаша. Фан клуб дедік. Фан клуб дегенде ерекше қызығушылығымыз туып, сізді бірден студиямызға қонаққа шақырып алдық. Енді осы төңіректі айтып өтсеңіздер, енді барынша білуімізше, бұл енді театрдың ішкі сыртқы мәселелеріне араласпай, сіздер көрермен ретінде фан клуб жинап жатсыздар, ә? Толық мағлұмат беріп өтсеңіз. Қашан ашылды, яғни? Бұл фан клуб ашылғанына 16-сы күні тұсау, осы 16 мамыр күні снайпер премьерасында тұсауы кесілді. Негізі бұл ашылады деген ой, осындай фан клуб ашылады деген ой болған жоқ. Негізі бұл мен өзім жан күйер ретінде өзімнің жеке парақшама осы көрген, осы театрға көп барамын, жан күйерімін, жақсы көремін біздің театрды, біздің Ахтанов театрының жұмысына өте тәнті, махаббатым үлкен. Сондықтан сол театрда көргенімді өзімнің парақшама салатын едім. Содан бөлек парақша ашылып, сол жерге жинақталды бүкіл материал. Оны адамдар көре бастады, көрермендер көре бастады, және осы театрдың басшылығы да көңіл бөліп, неге сізге осында үлкен фан-клуб ашпасқа деген болды. Ол тек қана қазіргі бәрін ойы фан-клуб деген біз шығы транспаратпен артында айқалап тұрамыз деген емес. Бұл қате түсінік. Біздің ойымыз осы рухани жаңғыру осы тақырыбында енді осы рухани азық болатын осы театрды осы жаңа жастарға, жаңа өтіп кеткен алдындағы жас балалар, осындай жастар бізге қосылса. Үлкен осындай барлық қазіргі жастар көптеп келеді театрға. Сол театрдағы жастардың бір базасын құрып, осы театрға қызығушы адамдарды топтастырсақ деген ойдамыз. Ол тек қана әлеуметтік желіде осындай болады, ертең мына премьера болады деген емес. Сол премьераларда режиссерлармен, қадырдың артында қалатын режиссерлармен таныстырып, дөңгелек стол құрып, солай жасаймыз деген ойдамыз. Осы ойдың бәрін қолдап, қызығушылық танытып келген біздің театрдың жаңа басшысы, осы жаңа леп алып келген Нұрхан Мырзаға үлкен рахмет әрине. Сол кісінің ойымен біздің ойымыз ұштасып, үлкен осындай жұмыс атқарылайын деп отыр. Керемет, мінекей. Енді осы орайда айтып өтейін, тағы бір сұрап өтетіні. Өзің айттың, жақында ғана өткен осы снайпер премьерасы аясында осындай идея келдіріп, енді өзіңіз театр көрермені әрі сыншысы ретінде осы қойылымынан қандай әсер алдыңыз, қандай баға бересіз? Бұл қойылым әрине үлкен деңгейде өтті, өте қатты ұнады. Бұл реквием. Бұл басқа жаңаша түрде көрсетіліп атқан. Қазіргі бәріміздің қызық, менің өзінің осы фан-клубты ашқандағы маңызды өзіме неліктен ашылды, осы жастарды көптеп осыған тартсақ. Келсе екен театрға. Жоқ, бұрын деген білесіздер, театрға мұғалімдер, оқушыларды нұқып-нұқып алып келетініміз. Содан арылсақ, аяғымен, өз аяқтарымен жастар, үлкендер келсе деген арманы.
осыған қызығушылық тудырса, осыған деген махаббатын өрбітсек, өзіміздің театрдың рухани азығымызды жоғарға дейін көтерсек. Мен неліктен қазір осы көп адамдар өздері уақыттарын бөлгісі келмейін десем театрға. Менің ойымша ол тек ерінші адамның айтатыны. Ол театрда ішім пысады, ұйқым келеді, ол еріншек адамның айтқан, ол театрда болмаған адамның сөзі деп айталам. Себебі егер ол театрда болып, біздің осы театрымыздың қойып жатқан қойылымдарын көрсе, ол ешқашан айталмас еді. Мысалы, театрда қазіргі таңда уақытында басталады. Сағат 7 деді ма? Сағат 7-де басталып кетеді. Сағат 8:30-ға дейін 1:30 сағат өмірінде өз рухани азығына уақыт бөлуге болады деген ойдамын. Жаңа енді өзіңіз айтып өттіңіз, бұрын енді бізде мұғалімдеріміз жағы студенттерді немесе оқушыларды алып келетін. Бізде өзімізде Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетіне аптасына бір рет профессорларымызбен жаңағы Мұхтар Әуезов атындағы керемет театрға барып, спектакльдерді көретінбіз. Керемет ойын енді. Бізге енді ол журналистерге ерікті түрде бір рухани азық болатын сонда да. Осы орайда енді қазіргі таңда жастарымызда осындай театрға деген қызығушылық қандай деңгейде? Сіздің ойыңызша осы театрға барғанда жастарды көптеп көресіз бе? Қазіргі жастардың көзі ашық, келіп жатыр. Көптеген келіп жатыр. Егер де біздің қазіргі деңгейдегі театрымыздағы қойылымдарға жастар келіп жатыр. Маған ұнайды жастардың көз қарасы. Енді тағы да оқушылар қатарын тағы да көптеп осыған үйретсек, осыған деген махаббатын ашқызсақ, сол менің арманым. Нұрға нұр болар еді, әрине. Дұрыс айтасыз. Енді осы орайда тағы бір сауал, осы енді алдағы уақытта сіздер енді көп театрға барып жүргендіктен, жаңағы театрдың ішкі қызметкерлерімен көптеп араласатындықтан, енді театрдың тағы бір дайындап отырған бір тосын сыйлары немесе ерекше жаңалықтар туралы білесіз бе? Білсеңіз, бөлісе отырсаңыз. Бізде біздің театрдың осы жазға қойып отырған өзінің көптеген пландары бар, көптеген қызықты. Қазіргі таңда, мысалы, даже оларда әлеуметтік желіде драмтеатр Ақтөбе дегенде өздеріңіз таңдауға да болады. Мысалы, осыны қойыңызшы, біз көргіміз келеді дегенде болады. Және де біз фан-клуб ретінде осылай үлкен болып ашылсақ, осындай сауалнама қояр едік. Септігін тигізетін едік. Сол үшін бізге осы фан-клубқа көптеген адамдардың келгені қызықтырады. Бізге театрға да және де біздің фан-клубқа да сіздің жасыңыз, біліміңіз, жас ерекшелігіңіз, діни нанымыңыз қажет емес. Бізге сіз көрермен ретінде, жүрегінде театрға деген махаббаты бар көрермен ретінде өте қажетсіз. Сол үшін бәріміз осы драмтеатр фан-клубына қосылайық. Менің айтатын. Бәріміз бір ой шығарып осы театрға деген жастарға артымызда келатқан жас ұрпаққа бағдар көрсетсек деген. Мінекей ендеше құрметті көрермендер, құрметті ақтөбеліктер, театрда сүйсеңіз, театрға деген сүйіспеншілігіңіз болса, дәл осы қойылымдардан қалмай барып жүретін жан болсаңыз, сізді фан-клубқа шақырамыз, келіңіз, қосылыңыз, бізде бұйырса сіздің фан-клубыңызға қосыламыз деген ойдамыз. Былайша айтқанда, бір әннің келісімен айтқанда, фан-клубқа кел қалқатай, білегіңді сұрап. Осы орайда енді сіздің фан-клубты қалай таба алады, қалай хабарласа алады сізбен? Осы жөнінде ақпарат беріп өтсеңіз. Қазір біз тек әлеуметтік желі Инстаграм желісіндеміз. Драмтеатр фан-клуб деген. Соған қосылып, бізде сол жерде біздің тікелей нөмірлеріміз бар. Сонымен хабарласып, қазір бізге осы Нұрхан Мырзаның атынан үлкен кабинет берілді, жабдықталып жатыр. Театрда ең бірінші этажда кірген бойда біздің фан-клубқа үлкен ол енді үлкен жетістік біз үшін үлкен кабинет беріліп отыр. Сол жерде кездесеміз, әлде сол жерге кездесіп, сол жерде мүмкін сұхбат алармыз. Осы енді фан-клуб парақшасы, иә? Қазіргі таңда бәрімізге енді өркендеді отыр, белгілі фан-клуб парақшалары өте көп. Соған орай сіздерде алдағы қандай жоспарларыңыз бар? Мысалға,
бізде жағы жастар қауымы болсын, кейбір актерлермен кездесіп, өлдер тілдескілер келеді. Сол, біздің жұмысымыз сол актерлермен кездесу. Бірден бір біздің қызық тақырыптары содан орбитте ойлаймыз. Актерлермен кездесу, осы әлеуметтік желіде болсын, ақпарат, бұқаралық ақпаратта болсын, осы біздің театр жөнінде жақсы ой-пікір қалыптастыру. Және де... Және тікелей эфирде де жұмыс жасаймыз. Тікелей эфирде де жұмыс жасаймыз, иә. Түсінікті. Керемет, бастамаларыңызға сәттілік тілейміз. Енді өзіңіз айтты ғой, осы уақытқа дейін өзіңіз де айтып жатырсыз, театрдың тұрақты көрерменімін деп. Енді бір өзіңізге осы Ақтөбе театрының өнер майталмандарының ішінен әртістердің арасынан бір өзіңізге ерекше ұнайтыны, мен мысалға кеше ғана өткен байқасаңыз, Кан фестивалінде үздік әйел образын қазақстандық аруымыз алды. Сол секілді бір өзіңіз осындай бір үлкен жобаның жетекшісі, фестивалдің иегері болсаңыз, үздік әйел рөлін осы біздің актерімізге берерін, актрисамызға. Үздік актер несін осы біздің әртісімізге берерін деп кімді айта аласыз? Біздің театрда. Өзіміздің театрда ма? Өзіміз. Ой, бізде, білсеңіз, бізде Балауса фестивалі өтті халықаралық, осында сол кезде енді бізде жаңа да айтып жатсыз, қонақжай халықпыз, бізде бәріне таратып бердік, бірақ іштен көрермен ретінде жүрегіміз ауырып, өзіміздің де театр көрермендер, актерларына бергіміз келген көптеген жүлделер болды, осыны өзімізге алып қалсақ деген. Мен қазір бізде енді актерлар көп, жас актерлардан Бағдат, Асем, Адемі, Нұрболат, барлығын мен ешқайсын бөле алмаймын. Мен бәрін де олардың жақсы көремін. Және де үлкендерден де енді Майгүл апамыз бар. Көп бізде барлық актерларды және орыс труппасында бөліп тастай алмаймын. Ол жерде де мен барлық деген, барлық мен қолымда болса бәріне таратып беретін. Тек қана өзіміздің. Көрдіңіз бе, фан-клубтың иесі осындай болуы қажет. Барлық жанкүйер, иә, шынайы жанкүйер деп айтады. Иә, мен барлық әрқайсының қандай жұмыс жасайтынына, даже екінші пландағы актер болсын, бәріне тек бөліп, біздің театрымыз тек жоғарыға көтеріп қоятын едім. Көп рахмет, Марғын ханым. Өкінішке орай біздің студиямыздың уақыт шектеулі. Осындай үлкен бастамаңыздың жемісін көріңіздер деген тілегім бар. Фан-клубыңызға адам күн сайын толысып, жазыла берсін. Бұл өзге өңірлерге үлгі болсын. Ақтөбеде фан-клуб ашылыпты, бізде ашайық деп сізден ақыл кеңес сұрайтын жандар көп болсын деген тілегіміз бар. Ең бастысы театр, ол мәдениеттің бір керемет ортасы ғой. Сондықтан да театрға барушы көрермендеріміз азаймасын, тола берсін, көбейе берсін деген тілегіміз бар. Иә, дұрыс айтасыз. Енді құрметті көрермендер, біздің эфир әрі қарай жалғастыруда. Дәл қазір кішігірім жарнама. Арнамыздан алыстамаңыздар.